Бұл Ерейментау ауданына қарасты Новомарковка ауылы. Шағын ғана ауылда ет және сүт өнімдерін өндіретін қос серіктестігі жұмыс істейді. Бұдан бөлек өсімдік шаруашылығы да жақсы дамыған. Сол себепті де ұйымдастырушылар бір оқ пен екі қояндатып ауқымды шараның орнын осы ауылда белгілепті. Жаңа береке серіктестігі озық технологиялармен жабдықталған. Бүгінде мұнда 100-ден астам адам нәпақасын табуда. Алып бордақылау алаңы бар. Сондай-ақ өздерінің мал сойып дайындайтын ет комбинаттары да заманауи үлгіде жасалған. Біздің ет комбинаты толық автоматтандырылған. Итальяндық қондырғылар орнатылған, еуропалық дизайнда жасалған. Қуаттылығы күніне 30 басқа дейін қабылдайды. Ал жылдық қуаттылығы 2000 тоннаға дейін жетеді. Жалпы Ерейментау ауданында мал шаруашылығы қарқынды дамуда. Әсіресе соңғы 3 жыл ішінде мал басы едәуір өскен. Бүгінде ауданда 200-ге жуық серіктестігі жұмыс істейді. 73 мыңға жуық ірі қара бар. Соның 15%-ы асыл тұқымды екен атап өткен жөн. Сондай-ақ аудандағы жайылым мәселесі де шешіліп, егістік алқаптары кеңейіп келеді. Ауданымыздың келешегі потенциалы үлкен. Бізде жер көлемінен болсын, жаңағы жайылым болсын. Ол жағына да біз өте үлкен орын алып отырмыз облыс көлемінде. Егін шаруашылығы да көріп отырсыздар. Осыдан 2 жыл бұрын жаңа 87 мың гектар, бүгін 110 мың гектар жерге шығып отырмыз. Ол жылда 15-20 мың гектар жердің жаңа алқаптың бәрі осылай қосылады. Бұл шараның мақсаты ендігі жерде мынау іске жаралмаған жерлерді алып, оны іске қосып, мал шаруашылығын дамыту, халықты азық-түлікпен қамтамасыз ету. Нұрсұлтан халық біздің облыстың ортасында тұрғаннан кейін Нұрсұлтан халқын толығымен экологиялық таза ауыл шаруашылығы өнімдерімен қамтамасыз ету. Айталық Ақмола облысы мал шаруашылығындағы өнім көлемі бойынша республикада үздік үштіктің қатарына кіреді. Өткен жылғы өнім 154 миллиард теңгені құрады, ал индекс көлемі 100%-ті құрап отыр. Жыл басынан бері аймақта 96 мың тоннадан астам ет өндірілген. Көш басында Аршалы, Ерейментау және Атбасар ауданы тұр. Ал Қорғалжын ауданында керісінше ет өндірісі құлдырап кеткен. Яғни өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш 3,5%-ке төмендеген. Бұған аудандағы Бақара ет комбинат себеп болып отыр. Аудан әкімі мәселенің жуық арада шешілмейтіндігін атап өтті. Пандемияның кезінде Қытаймен арадағы қарым-қатынастың үзілуіне байланысты егер ол анжаққа 1000 тонна ет тапсырса, биыл ол 300 тонна ғана өнім шығарып отыр жаңа. Сондықтан осында арасындағы айырмашылықты толтыру қазіргі кезде мүмкін емес. Көкшетау қаласы мен Жақсы ауданындағы көрсеткіште көңіл көншітпейді. Қос аймақтағы бордақылау алаңдарындағы мал басы кеміген. Мәселе Көкшетаудағы 5000 орынға шақталған бейбірт бордақылау алаңында бүгінде 800-ден астам ғана мал бар. Ал Жақсыдағы 3000-дық алаңда қазіргі таңда 1400-ге жуық мал басы тіркелген десе де, аудан әкімі соңғы жылдары аудандағы мал санының артқандығын алға тартады. Соңғы 10 жылда өңірде мал басы едәуір артты. Мәселен 2010 жылы аудандағы мал саны 96 мыңды құраған еді. 2015 жылы ол көрсеткіш 104 мыңға жетті. Ал бүгінгі күні мал басы 144 мыңнан асып отыр. Жалпы жарты жылдықтың қорытындысы бойынша облыста 549 мың ірі қара тіркелген. Өткен жылмен салыстырғанда 1,8%-ке жоғары. Қой мен ешкі саны 3%-ға өсіп 750 мыңға жетіп отыр.